Атыраулық өнертапқыш Ержан Нұриденовте энергия үнемдеудің шешімін тапты. Ол күнмен жел арқылы энергия өндіретін ақылды ағаш жасады. Бұл қондырғы аллея мен көшедегі жаяу жүргіншілер жолын жылыстай. Қар басып мұз қатудан сақтайды. Сондай-ақ күз бен қыс күндері жол жиегіндегі орындықтарды да жылытады. Ең бірінші маңызды жағы бұл жобаның күнмен желден энергия алып, ауаға тасталатын зиянды газдардың мөлшерін азайту. Себебі өзіңіз білесіз, Атырау қазір Қазақстан бойынша ең лас қалалардың бірі. Көмір бізде жаңағыдай жоқ болса да, газбен мысалы теплоэлектростанция дейді, соның бәрі ауаны ластап отыр мысалы олардың бәрі. Мынандай жоба пайда болатын болса, күнмен желден энергияны, тегін энергияны алып, көшедегі шамдарды жарықтандыруға болады, немесе автокөлікті жолдарын жарықтандыруға болады, адамдарға жаңағыдай тегін вайфай таратуға болады, астынан сосын мына жерде скамейкеде отырған адамдарға тегін зарядкалар болады USB арқылы. Ұялы телефон батареясы отырып жатса, тегін энергияның көмегімен энергия жаңағыдай вайфай мен смартфондарды зарядтауға болады. Сосын мынаның жанында астында 4 дисплей болады, бұл арқылы біз жаңағыдай өзіміздің мына теректі жасауға кеткен шығынымызды өтеуге жаңағыдай реклама арқылы, жарнама арқылы пайда түсіреміз. Мына тағы бір көріністері мына жанына қарағанда осындай болып тұрады. Қазіргі таңда бұл жобаға шетелдің дамыған елдері қызығушылық білдіріп отыр. Соның ішінде ақш, қытай, жаңағыдай англия, батыс еуропа елдерінің, англия, германия, италия сияқты елдерден уже сатып алуға дайын отқан болашақ клиенттеріміз бар. Осы Атырауда осы жоба іске асатын болса, Қазақстанда алғашқы бір жоба болар еді, шетелдік нарыққа шығатын. Себебі елбасымыздың өзінің халыққа жолдауында айтып жүр, жаңағыдай экспортты ориентированный дейді орысша, экспортқа арналған, экспорттауға арналған заттарды ойлап шығарыңдар, немесе орысша импорты замещаемый продукция дейді, жаңағыдай сырттан келетін импорттың санын азайтатын жобаларды ойластырып, соларды шетелге шығарыңдар деп қолға алып мақсат қойып отыр алдымызға. Және осы жоба іске асса 30 дамыған елдің қатарына қосылуға бір жақсы бір мүмкіндік болар еді. Бұл жобаның тағы бір преимуществосы, орысша айтқанда, көліктерді, электрокөліктерді тегін жаңағыдай қуаттауға болатын мүмкіндік. Тек қана тегін жаңағыдай көліктерде емес, электровелосипед, электросамокат, скейт дейді, соларды да зарядтап, мысалы адамдарға бір қолайлы жағдай жасап қоюға болады. Қондырғы өзін өзі тазартатын ақылды жүйемен жабдықталған. Жазда шаң мен топырақтан, қыста қар мен мұздан өздігінен арылады. Қондырғы әуелі арнайы тетік арқылы маңайдағы адамдардың бар жоғын анықтап алады. Содан кейін барып, өзін өзі тазартуға кіріседі. Қар қалың түскен күндері бұл жүйені алыстан іске қосуға болады, дейді өнертапқыш. Бұл жоба Біріккен Ұлттар Ұйымының ұйымдастырған конкурсында дүние жүзінің 195 елінің ішінен финалға өткен стартап жоба. Бірнеше елдердің ғалымдары қызығушылық танытқан жобаны сатып алам деушілер де табылып тұр. Бірақ жас жігіт өз туындысының туған жерде бой көтергенін қалайды. Бірақ қаражат тапшы. Әртүрлі өтініштер жазып жүрмін. 2015 жылдан бері СПК-ға жібереді, Атырау Инновейшнске жібереді, солай-солай қалады жаңағыдай. Сосын атамекен бар, соларға жібереді, олар бірақ көмектесе алмайтын организациялар. Тек жаңағыдай телефон номерлерін береді, астанадағы организациялар бар. Натыр, даму деген сияқты, солардың бір-біріне сілтеп, солай әлі қалады. Ешкім бір под личный контроль дейді, өзінің қол астына алып осы жобаны іске асқанша жаңағыдай бір қалай қадағалап отырса, осы жобаны іске асыруға болады. Себебі менің жобамның қазіргі кезде патенті, прототипі, образецы бәрі бар, дүниежүзінен заказдар да келіп тұр, тек қаражат жағынан көмек болса жақсы болар. Ақылды ағаш жобасын қалаға қою үшін өнертапқыш мемлекеттік мекемелердің барлығына барған, бірақ мардымды жауап жоқ. Әлем елдері қызығушылық танытқанымен әлі де қолдау табылмай тұрған бұл жобаны іске асыру 5 миллион теңге тұрады. Халықтың серуен алаңына көрік берумен қатар 8 қызметті орындайтын қондырғы мамандарды жұмысқа да орналастыру мәселесін де шешеді. Жасыл технологияларға негізделген жобаларды ұсынып отырған жастар бар. Оларға дұрыс қолдау керек. Егерде біз қазір жоба десек, оның экономикалық негізі тексеріледі. Оны бір несие ретінде қарастырады. Ал бұл әлемде сүйегі қатпаған жасыл технологияға әлі
несие жүзінде қаржы бөлу бұл енді оқастық және қиянат деп есептейм. Бұл мемлекеттің және әлемнің талабы халықтың денсаулығы үшін, адамзаттың тіршілікте болуы үшін. Сондықтан бұған манағы үлкен фонд жасақталып, осындай бір керемет жобаларға мана қайтарымсыз гранттар берілу керек деп есептеймін. Ел үкіметінің қабылдаған жасыл экономика жобасы өз тиімділігін растады. Оған мемлекет тарапынан қолдау көрсетілу маңызды. Ғалымдар да бұл салаға жастарды тарту керек деп есептейді. Вид альтернативной энергии, они еще не развиты. Біздің баламалы экономика көшуімізге мүмкіндік мол. Оған қажетті күн мен жел, су барлығын да пайдалануға болады. Мамандар да, жобалар да бар. Бірақ техника өзге елдерден құрастырылады. Осыған келгенде баламалы энергетиканың қаржылық тиімділігі өте жоғары. Бірақ экологиялық жағдай, ауа райының құбылмалы болуы, қоршаған ортаның ластануына тікелей байланысты. Сондықтан да біз оны қабылдап, іске асыру жолын қарастыруымыз керек. Жасыл экономиканың қоршаған ортаға тигізер пайдасы зор. Жастар да білім мен ғылымға үлес қосуды қалайды. Ержан Нүриденовте өз жобасының Қазақстанның атын шығаратын әлемге танымал жоба болатындығына сенімді. Сол себепті де оның Атырауда іске асқанын қалайды. Біздің өңірде мұндай ғылыми жоба көп. Бұл жобалардың барлығын іске қоссақ, біз әлемнің дамыған 30 елінің қатарына межелі уақыттан да бұрын қол жеткіземіз. Тек қолдау болса болғаны. Журналистік зерттеудің келесі санында амандықта жүздескенше.